Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. OpenAI барлық пайланушылар үшін ChatGPT AI чатботына дауысты көмекші функциясын іске қосты. Бұған дейін бұл мүмкіндік тек чатботтың ақылы нұсқасында қол жетінді еді. Жаңа қосымша алғаш рет осы қыркүйекте қызметтің ақылы пайланушылары арасында сыналды. Бұл жаңашылдық OpenAI мен кәсіби дикторлардың бірлесіп жасаған жұмысының нәтижесі. Сонымен бірге пайланушының ауызша сөйлеуін мәтінге түрлендіруге мүмкіндік беретін OpenAI әзірлеген Whisper сөйлеуді тану жүйесі қолданылды. Дауыстық мүмкіндікті пайдалануды бастау үшін Google Play және App Store дүкендерінде қолжетімді ChatGPT мобильді қосымшасын орнатып, содан кейін тіркеу процесін өту керек. Дауыстық диалогты іске қосу үшін қолданбада тиісті параметрді қосу керек. Пайдаланушыға құлаққап суреті бар түймені басып, қалған дауысты таңдап, сөйлесуді бастау жеткілікті. Бұл қадам пайдаланушыға интуитивті және табиғи жасанды интеллект байланысының мүмкіндіктерін ашады. Сонымен қатар қолданбаның тапсырмаларды шешу, зерттеулер жүргізу және деректерді талдау саласындағы әлеуетін арттырады. Counterpoint Technology Market компаниясы осы жылдың 3-ші 90-ында еуропалық смартфондар нарығын зерттеуді қорытындылады. Бұл сала өзгеріске ұшырауды. Бір жағынан нарық пандемияның теріс әсерінен қалпына келе бастады. Екінші жағынан қазір электронды компоненттердің жаһандық жетіспеушілігі және логистикалық тізбектердің бұзылуы сатылымға әсер етеді. Еуропада смартфондардың жеткізілімі жыл сайын 1% және 90 сайын 4% төмендеген. Өткен 90-ның қорытындысы бойынша ең ірі ойыншы 30.4% үлесімен оңтүстік кореялық алпауыт Samsung болды. Екінші орында 23.6% нәтижесі бар қытайлық Xiaomi, Apple үштікті қорытындылайды 22.1%. Айта кету керек, еуропалық нарықта ақылды ұялы құрылғылардың қытайлық жеткізушілері ерекше жетістікке жетті. Осылайша Xiaomi құрылғыларына сұраныс жыл сайын 51%-ға өсті, Oppo-да жөнелтілімдер 112%-ға, Realme-де 160%-ға көтерілді, ал Vivo тіпті 238% мөлшеріндегі өсімді көрсетті. TikTok видео сервисі Facebook сынды классикалық әлеуметтік желілермен бәсекелестікті арттыру үшін топтық чаттарды іске қоспақ. Болжам бойынша жаңа функция биыл жыл соңына дейін пайда болады. Бұл туралы Reuters өз дерек көздеріне сүйене отырып жазды. Агенттіктің таратқан мәліметіне сүйенсек, TikTok жаңа функцияның көмегімен әлеуметтік қарым-қатынасқа арналған қосымшаға айналмақ. TikTok-тың Қытай нарығына арналған нұсқасы Douyin-да топтық чаттар 2019 жылы пайда болды. Жаңа функция қолданушыларды бұдан әрі де қосымшадан шығармай аудиториясын кеңейте түспек. Негізінен TikTok-тың иесі ByteDance бұндай функцияны 2022 жылы іске қоспақ болған, алайда оның жоспарына сол кездегі ақш билігі кедергі жасаған. Ал қазіргі президент Джо Байден бұған дейінгі шектеулердің барлығын алып тастады. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.